Эй, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Лекзе. Және де біз бүгін осы мен ауылымда үй салып жалғастыратын боламыз. Бұл екінші час болатын. Білмеймін не екенін, мен ана видеоға лайк жинамағасын түсірмей қалыппын. Ендеше видеомызға кеттік. Так, достар, міне мен осындай үй салып алған болатынмын. Өзім міне өйстіп салдым. Өзім идеям ғой, міне қарап тұрсаңыздар. Міне өйстіп ашамын есікті, короче, осы ашқанда осындай кіреберіс. Мына үйімде жарық болмағасын осындай шыға береді осылар ше. Там нервно тиіп. Так, мында туалет. А, жоқ, қателесіп кеттім. Үйім нәр болғасын өзім қателестім. Міне бәсе осы ғой туалет, жаңа осында болып тұрады. Так, жаба салайық. Так, мына жерде бүйтіп жоғарыға екінші этажға мінеміз. Сосын дейтін осындай осы жақ бар. Міне мынау подушкалар осылай істедім, әйтеуір осылай ұқсайтын сияқты да подушкаларға. Көк етіп қойып қойдым. Мен осындай, менің комнатам емес бұл. Бұл менікі ана жақта. Так, достар, мында қараңыздар, Ақбаш, менде гараж бар ғой, білмедіңіздер ма? Мынаны қараңыздар, міне. Осындай, міне гараж. Мына қараңыздар, менде екі машина бар. Мынаның ішіндегі надоел уже, ема. Так, достар, видеомызды жалғастырамыз. Міне менде осында, міне осындай қараңыздар, машинаның қалай істегенімді, ема, әдемі ме? Өлім бе, қалай? Мынау менің нә машинам, короче, атын ұмытып қалдым, короче, осындай стиль. Өзім білмеймін, өзім шығара салдым машина маркаларын білсін вообще. Өзім шығара салғанмын ғой. Ну енді бір нәрсе, анау бір машина бар па, ортасында осындай бар, соған ұқсатып салғаным ғой, типа соған. Просто Майнкрафтта мод қосайын десем, модтар қосамын ғой негізі, просто лем болды кішкене. Ашылатын деп істей алмадым, бір нәрсе Ютубтан ба, Тиктоктан ба қарап істеймін ба дедім. Ну ладно дедім, короче. Істей алмағасын. Мына бәлеше үйдің ішінде жүріп сендер құрыңдаршы бір. Мә, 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 мен пвпшермін ғой. Мә. Мә, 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 мә. Козел. Е-мое, есік жауып қой. Так, достар, жоғарыға барамыз. Так, достар, үйіме обзор жасап болды. Мен так, кеттік жаңа үй салмасқа. Неге жаңа үй салмасқа? Мына табиғат әдемі, осынан бір әдемі етіп нәң ғимарат сала алмаймын ба да? Ей, мына что за табличкалар? Мен мындай табличка қоймаған сияқтымын үйіме. Кеттік, тауып қарайықшы. Так, не дейді? Мен Майнкрафт, сен не қаласаң, соны салып беремін. Ема, достар, еба, сонда Майнкрафт маған келіп жазып тұр ма, осы үйімді көріп, сен күшті деп санап тұрған сияқты ғой менің үйімді. Сен не қаласаң, мен Майнкрафт дейді, еще Майнкрафт админ, сен не қаласаң, соны салып беремін дейді. Ема, сонда достар, мен қазір любой момент осы жерге дейтін, мысалы, бір нәрсе түсірсем, айтты, атып шығамын не? Давай, давай мен, давай мен человек болып қалайын. Давай ма? Человек-паук атып шық. Ема! Ема, не мынау? Ебать! Ема! Достар, мынаны қараңдар. Жаңа айттым ғой, Человек-паук шық деп. Міне, шығып тұр ғой, қараңыздар. Ема. Ема, бірақ мен мына Человек-паукпен әдемі үйді құртып жібердім да, просто жаман болып тұрады. Мына қарашы, мына қарашы, кішкене нормальный үй істеу керек еді ғой, қара. Үй қасында Человек-паук тұр. Түрлі емес пе, ема? Е, пофиг, кеттік. А нормально, мына қараңдар, Человек-паук тұр ғой. Ема, Майнкрафт, ева, Майнкрафт, Майнкрафт админ өзі келді ғой маған, қараңыздар, өзі. Ема, достар, ойбай, мен сындырып алдым. Ема, мына поверить не могу, мынаны қараңдар. Бүйтіп істеп берді, мынаны қара, әдемі, қара, қолын қара, мына кішкене аяғы да, ей, бірақ нормальный, бәрі здоров тұр ғой. Но бірақ бір жаманы неге екен? Қараңдар, қара. Пиксель қылып істеп берді ғой, пиксель. Пиксель етіп істеп берді ғой, неге екен? Пиксель етіп істеп берді. Мынау дейтін бүйтіп бір слой ғой тек қана, қараңдар. Бірақ слой жоқ көрінбейді. Слой ғой мынау. Андай бүйтіп не істеп істеп беретін болады, сен бүйтіп бірақ істемей ақ қой, Спайдермен қайтып әйтпесе жаман болып тұрады. Мына үйді құртып тұрады, үйді мен өзім салдым ғой мына үйді, ема. Мынау жаман қылып тастайды ғой үйді, ема. Өзім әп-әдемі үйім бар. Ема, басым жаман ауырып кетті. Анау дейтін ана админ бар емес па Майнкрафттың, сол, короче, айтып еді: күтек 2 сағаттай күте тұршы, әйтпесе мен андай шығарып үлгермей жатырмын деп. Ар жаққа уже мен квартира бәрін салып тастаймын, соған үлгермей жатқан сияқты. Мен шырша істеп едім ғой ар жаққа. Так, енді біреу есік қағып жатыр, кім деп. Ема, еба, еба, көріп тұрсаңыздар, еба, еба, мынаны қараңыздар. Мынау не, мынау не, мынау не, мынау күшті ғой, мынау, мынау күшті ғой, күшті ғой, мынау күшті ғой, бәсе жарқырап тұр екен жаман. Достар, артта звукта мән бермеңіздер, қарындасым ғой. Так, мына қараңғы қойсақ қандай болады екен? Так, мынаны қараңыздар, ема, айды қара, мен шейдермен әдемі қылып қойғансың ғой. Так, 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 нормально бәрі. Мынаны қараңыздар, қандай әдемі болып тұр. Ема, мына күнді қараңыздаршы, түсіп жатыр. Ема, ана Человек Паукты қараңдаршы, күннің қара не болып тұрған. Мына шырша да әдемі. Ема, мен Человек Паугым ана жақта дейтін, ема, дерзкий болып тұр. Мына бүйтіп жан жағынан көрсетейін. Ема, ана үйім де әдемі. Человек Паук вообще темнотадан дұрыс көрінбей қалғаннан әдемі болып тұрған ше. Ема, базар жоқ, базар нет, нормально. Хпш, хпш, еба, кім қағып жатыр? Еба, басым, есік, есіктен біреу қағып жатыр ғой жаман. Ема, кім екен есікті? Мыналарды өзіме қызметші алып алған соң, қарындаш, достар, мына үйдің полын жуады, сөйтіп жүреді. Тек мыналарды өлтіретін біреулерді алып алмасақ, міне, мыналарды, міне, осыларды өлтіретін, әйтпесе нервқа тиеді жаман. Ема, достар, кім екен қағып жатқан манадан бері? Е, ассалаумағалейкум. Е, ассалаумағалейкум. Е, сен кімсің? Е, мен анау Майнкрафттың админі бар емес па, сон дейді, екінші оғлымын ғой. Е, не, неге келдің енді? Е, сен айт, анау, короче, жасай берді ғой анау үйлерді, солар жасай бергенге сен соны жасама дейді. Ана үйлерді ме, жаңа мен көрсеткен? Иә, соны жасай бермеші, адам нервына тиіп істей бер, нерв шығып кетті уже. Ар жаққа далба квартира, оның бәрін кімге берейін деп жатсың? Е, ертең өз жителдер келеді ғой ауылға топ. Ема, не болды сонда? Ана бәрін, е, мені де шақыршы онда соны. Е, боп, боп, шақырамын ғой. Е, күн сап салқын, кетші. Неге сосын бүйтіп жаман қолшатыр ұстап алғансың? Бедрокпен ғой, чисто бедрок. Админ екі жолға болса, осылай киініп алды. Сосын дейді, ешкім бүйтіп менің үстіме тие алмайды, жабыр бүрісіп қалып. Е, давай, давай онда, давай, хабардамыз ғой. Көп шығара бермеймін, нормально шығарамын ғой, кейде бүйтіп бүйтіп шығарып тұрамын ғой кейде да. Давай. Давай, давай. Еба, достар, көрдіңіздер ма, маған дейтін анау админ бар емес Майнкрафттың, соның, короче, несі келіп тұр ғой, екінші қолы келіп тұр ғой. Базар жоқ, базар жоқ. Так, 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 достар, біз видеомыздың соңына да келіп қалдық. Мен челлендждің бытын шығарды ғой мыналар. Ой, қайдағы челлендж, бірақ дейтін челлендж емес енді Майнкрафт, бірақ Майнкрафт мен айтқанымды істейді дейтін челлендж сияқты ғой. Бірақ видеомыздың соңы біртүрлі аяқталып кеткен сияқты. Анау житель істемей ақ қойшы деді, мазасы кетіп қалған бар енді. Ендеше, видеоны арнаға лайк басып, тіркеліп кетейік. Сау болыңыздар.